Ассалаумағалейкум! Сізге айтатын жаңалығымыз бар. Өкінішке орай, қазір бағаның бәрі қымбаттап жатыр. Бірақ бізде ескі жасалған ауыл шаруашылығына арналған техникаларымыз бар, соны ескі бағамен сатып жатырмыз. Турциядан сиыр сауатын аппараттарымыз бар, сапасы өте жақсы, бір жыл гарантия бар. Қосалқы саймандары бәрі бізде бар. Мынау қомағай, тек қана шөп турайды. Моторы 380 вольт, 5,5 киловатт. Ішінде төрт валы болады, 40 пышақтан тұрады. Бензинмен жұмыс істейтін қомағай, тоқтары жоқ жерлерге қолданса болады. Қомағай 380 вольт, үш фазамен жұмыс істейді, универсалды, шөп турайды, жем турайды. Үйдің малына арналған шағын қомағайлар 220 вольт үйдің тоғымен жұмыс істейді, ол да универсал, өзіңіз білесіздер. Роторлы жем турағыштар бар, үлкен шаруашылықтарға, комбикорм жасайтын фирмаларға керек. Сағатына 2 тоннаға дейін турайды, өте ыңғайлы, шлангпен өзі сорып алып, жемді өзі турайды. Жиналмалы қазан ошақ бар, үстіне чәугін қойса болады, қазан қойса болады, алыстап кәуап пісірсе де болады, өте ыңғайлы, жиналып салынады. Қосымша сыйлық бар, сумка.